Украина Ресейдің аумағына соңғы 6 айдағы ең ірі дрон шабуылын жасады. Путиннің Валдайдағы бірқатар қызықты мәліметтері және Украина мен Ресей арасындағы майдан шебіндегі соңғы жаңалықтарды талқылаймыз. Сәлем достар, менің есімім Аида Қыдырбай, Украина 8 жылға созылған іссапар кітабының авторымын және екі ел арасындағы соғысты талқылауға тілшілік құқым бар деп есептейтін Европадағы қазақ тілді тілші қыздарыңыздың бірімін. Арнама жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бұл қазақ тілді ақпараттық арнаның алға жылжуына көмектесетін факторлардың бірі. Соңғы шығарылым кезінде туған күніне қатысты құттықтау жазғандарыңызға көп рахмет. Оқыдым, бәрілеріңізге жүрек басуға тырыстым. Онда бүгінгі жаңалықтарға көшейік. Ең алдымен әрине Путиннің Валдайдағы айтқан бірқатар мәлімдемесіне арнайы тоқталғым келіп отыр. Бұл бір дәстүр Валдайда форум өткізу, біздің жолдау сияқты нәрсеге ұқсас дүние. Бірқатар мәліметтерді айтты Путин, бірақ ешқандай да бір жаңалық деп айтуға келмейді. Бұл жерде әрине бір қалжың ойыма келіп тұр. Бадықованың күйеуі сияқты көп нәрсені бұрқыратып тұрып айтты, өтірік шыны аралас. Бірақ қалжыңымен енді Путиннің мәлімдемесін қазір бәріміз қалт жібермей қадағалап отырмыз деп айтуға келмейді. Қырық өтіріктің бірі әдеттегідей. Соның ішінде әрине өте бір сондай ұятсыз дейікші мәліметтерінің бірі. Украинаның трагедиясы бәріміз үшін боль, бәріміз үшін жүрек ауыратын нәрсе деген сияқты өтірік мүләйімсіді. Украинадағы соғысты, Украинадағы трагедияны Европаның мойнына жүктеді, барлық жауапкершілік Европаның мойнында деді. Қарап отырсаң, бұрын соғыс енді басталған кезде Путин барлық жауапкершілік батыстың мойнында, барлық жауапкершілік ақштың мойнында деп айтатын еді. Қазір енді Трамппен біршама Аляскадегі әмпай-жәмпайдан кейін әрине әңгіме ауаны сәл өзгерді. Әсіресе қағаз жолбарыстан кейін Трамптың айтқан теңеуін білесіздер. Іштеңкесі, ар жағында іштеңкесі жоқ, бірақ өзін батыл көретін адамдарды қағаз жолбарысқа теңейтін бір осындай саяси теңеу бар. Адамға қатысты емес, мемлекетке қатысты айтып отырды. Және бұл да бір Ресейдің артын ашып берген теңеу болды деп айтуға болады. Әрине Трамп көп нәрсені жазады, Трамп көп нәрсені айтады, бірақ дәл қағаз жолбарысқа қатысты теңеуі өте мықты деп ойлаймын. Бұл ретте Трамп бөлек әрине осы жолы Путин ақшқа көп тиіскен жоқ, керісінше Трампты мақтап өтті, барлық жауапкершілікті Европаның мойнына жүктеді және НАТО шекарасын кеңейтпеген кезде мұндай соғыс болмас еді деп тағы да мүләйімсіген кейіп танытты. Ресей экономикасы мықты өсті деп айтты. Әрине ол елдегі бензин тапшылығы туралы сөз ашқан жоқ, жақ ашқан жоқ. Ол елдегі бірқатар мұнай зауыттарының жарылып жатқаны туралы жақ ашқан жоқ. Керісінше біз алға келеміз, біз жеңіске жақынбыз, біз деген юр қандай бір ауылда айтты. Қысқа ғана бір 1000 ғана тұрғыны бар елді мекен, соны алдық деді. Алдық дегенде босаттық деді. Украинаның барлық жерін біз басып алдық деп айтпайды. Әрине Путин біз босаттық деп айтады. Бірақ қай жерді болмасын босаттық деген жердің бәрі қып-қызыл қан, қып-қызыл өрт. Сондықтан бұл да бір өтірік саяси дүниені шындық ретінде көрсету. Әрине оны өзінің тыңдайтын халқы бар. Мен сіздерге оның алдында айтқан едім, осы Европада, Испанияда 30 жылдан бері тұратын орыс жанұясымен танысқанымды. Олар әрине жаңағы фон дер Ляйен қылмыскер, Зеленский қылмыскер деп айтып отырады да, жалпы Путинға келген кезде оның ойы анық,
сөзі дәлелді деген сияқты өзінің президенттеріне Европада тұрса да, Европада 30 жылдан бері осы жақта нанын тауып жүрсе де, әрине жаңағы теледидарды көргендіктен пропаганданың толық жаңағы айтқанын ешқандай сұрақсыз жұтып отыратын өзінің жұрты, әрине Путиннің бұл айтқандарына құдайдай сенеді, және мықты дәлел келтіріп отыр деп ойлайды. Өйткені Европадағы ресейліктер Ресейде тұрмағаннан кейін әрине көп дүниені Путин айтқандай дәл қазір Ресей, НАТО-мен дәл қазір Ресей, Украинамен дәл қазір Ресей бүкіл әлеммен соғысып жатыр деген әңгімеге құдайдай сенеді. Путин Украинаның жерін босатып жатырмыз дегенмен де қазір майдан шебіндегі жаңалықтардың қарқыны сәл түсті. Темп 2 есеге дейін азайды дейді. Өткен жылмен салыстырғанда жалпы бұл соғыстың болатыны осы биыл 4 жыл толады. Батыс ақпарат құралдарының барлау қызметі Ресей тарапынан 1.300.000-ға жуық адамның қайтыс болғаны туралы айтуда. Осы майдан шебінде соғыста Украинаның тарапынан да қайтқан адамдар аз болмаса, артық болмаса кем емес әрине. Өйткені адамдар да аз, бастапқыда әсіресе техника аз болды. Европа көмектесем дегенше, Байден көмектесем дегенше, одан кейін Трамп көмектесем дегенше, әрине Украина өз жерін әр қадамын қорғау үшін қанын төкті деп айтуға болады. Сондықтан да бұл шығындар туралы Путин айтқан жоқ, айтып керегіне. Ондай нәрселерді айтпайды ол, қандай форум болса да. Бірақ жаңағы біз барлық әлем біздің жауымыз, Ресей экономикасы мықты, Ресейдің қаруы мықты, біз қару өндіріп жатырмыз, біз экономикамызды алға жылжытып келе жатырмыз, біз Украинаның жаңағы жерін босатып келе жатырмыз деген дүниелерді айтты. Бірақ әрине бұның бәрі бәлду әңгіме екені баршаға аян. Бірақ атап өтетінім, осы жолы ол батысты емес, Европаға жауапкершілікті артты, және Ресей қаншама жаңағы екі ел арасындағы бейбіт келісімге келу үшін қаншама рет қадам жасады деді. Бұл да қып-қызыл өтірік. Трамп та көндіруге тырысты, Европаның барлық жетекші елдері көндіруге тырысты. Зеленский де бір жерде Қазақстанда кездесейік, соғысты тоқтатайық деген нәрселерді айтты. Бірақ Ресейдің Лавровы болсын, Захаровасы болсын, Путині болсын, келісімнің ең басты 3 шарты деп, біріншіден Украина өз әскерін беру керек екен, Украина облысын бере салу керек екен, және Украина толығымен жаңағы орыс тілін қабылдау керек екен, басып алған 4 облысын бере салу керек екен, сонда ғана Ресей көне салады екен. Осындай шарт қойғаннан кейін әрине Украинаға бұған өлсе де бармайды. Айтып отырғандай миллионнан астам адамы бәлкім қаза тапты, нақты ақпарат жоқ. Дегенмен де осындай қанды қырғыннан кейін бұндай бейбіт келісімнің құны көк тиын. Осы ретте Залужный, даңқты бұрынғы қолбасшысы Украина әскерінің, қазір ол Ұлыбританияда елші, украиналықтарға арналған 10 өсиетті жазыпты. Оның ішінде әрине біріншісі өзіңе сен, қанша көршің қолдап тұрса да, қанша одақтас елдерін қару беріп тұрамын десе де, Украинаның тәуелсіздігі ол өзінің армиясы депті, ішкі жау іште деді. Сырттан жау іздемеу керек, ішкі жау іште. Оның да айтып отырғаны рас. Және Ресейдің қанша жылғы бергі арманы Украинаны басып алу, сондықтан бұл қаперде болу керек деді. Жалпы украиналықтарға қажетті 10 нұсқауды жазып өтіпті. Батыстың тағы да барлау қызметі жалпы қазіргі екі ел арасындағы соғыс темпін жаңағы 2 есе түскенін айтады. Ресей, Донецк болсын, Луганск болсын, Запорож болсын, Херсон болсын, Харьков болсын, қай бағытта да керемет бір жетістікке жеткен жоқ. Аз жерді алға жылжуы мүмкін, өйткені адам ресурсы бар, қарулар бар, ақшалары бар. Сондықтан олардың мысық табандап алға келе жатқаны рас, бірақ кереметтей бір осы 4 жылдың ішінде толығымен Луганск өңірін басып алды, толығымен Донецк өңірін басып алды деуге әлі ерте. Бірақ сол батыстың барлау қызметі, егер де осы темппен орыстар алға жылжитын болса, Украинаны толығымен 90 жылда басып алуы мүмкін деген ақпаратты айтады.
Бірақ енді жағдай бір ретте толығымен өзгеруі мүмкін. Өйткені томагавка деген қаруын бәлкім Украина жеріне береміз, бермейміз деген әңгіме естіле бастады. Ол өте мықты қару. 500 рет тәжірибе жасаған Американың мықты қаруы. Сондықтан да бәлкім соғыс бір сәтте өзгеруі мүмкін, бәлкім өзгермеуі мүмкін дей тұрғанмен де дәл қазір майдан шебіндегі орыс әскері ақырын алға жылжып келе жатқанмен де Украинаның Киев, Львов, Запорож деген қалаларына, Харьков деген қаласына және темір жол саласына, бейбіт тұрғын үйге зымырандарын жіберген тоқтатқан емес, 700-ге жуық шахет дроны ұшып келеді және 50-ге жуық қанатты жаңағы зымыран, оның ішінде ескендірі бар, оның ішінде жаңағы көбінесе ескендір ұшып келеді. Ол өте үлкен жойқын қару. Мысалы, шахеттің сынығы жаңағы 20 қабаттық үйдің 2-3 қабатын опырып түсетін болса, ал ескендір зымыраны әрине бұл үйді толығымен қисайтуға, толығымен жаңағы үйді қиратуға қауқары бар. Оның ішінде жаңағы темір жолға келіп түскен кезде, енді бұл шахет келіп түсті Запорож өңірінде, Киевке барғалы тұрған пойызға, соның ішінде 30 адам жарақат алды. Әрине, әсіресе таңғы мезгілде метроға барып тығылу өте қиын. Сондықтан да жаңағы көбінесе үйінің астында, Львов қаласында толығымен жанұя қайтыс болды. Жалпы Украинада жертөле дейтін жертөле де жоқ. Метро терең қазылмаған, сондықтан да қандай да бір қарудан мықты қорғалды деп айтуға болмайды. Ал Ресейдің ең бір халықтың духын, халықтың рухын, халықтың соғысқа деген жаңағы жігерін жан түсіретін факт, ол бейбіт тұрғындарға келіп түскен қару. Сіздер қалай ойлайсыздар? ақш қаруын беруі мүмкін бе? Қазақстан жаңалықтары не дейді? Қандай ақпарат құралдарын оқисыздар? Комментарийға жазыңыздар, мен бәрін оқимын, жауап беруге тырысамын. Онда осы аптада тағы кездесеміз. Аман сау болайық.